Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз сіздермен бірге тасымал, буын және оның түрлеріне тоқталатын боламыз. Өткен сабақта біз дауысты, дауыссыз дыбыстарды қайталадық, иә? Бүгінгі сабағымыз сонымен тығыз байланысты, өйткені бұның барлығы фонетиканың бір саласы. Тасымал дегеніміз не? Тасымал дегеніміз біз күнделікті айтып жүрген сөздерімізді дәптерге жазған кезде біз оны не істейміз? Жазамыз. Ал ол мына жолдың жиегіне келіп қалды дейік, иә? Ондай кезде яғни сөз буынға бөлініп тасымалданады. Ол қандай кезде? Жазу жолына сыймаған кезде. Сөздердің тасымалданбаған бөлігінен кейін сызықша қойылады. Мәселен, сіз жолдың жиегіне келдіңіз, мына жерге мышка ыңғайсыз болып тұр. Терезе деп жазғаннан кейін мына жерге сыймаса не істейміз? Тасымалдаймыз. Демек, мына жерде неше тасымал бар? Бір тасымал бар. Яғни, былайша оңай жаттап алу үшін былай келтірейін, неше сызықша болса мына жерде, демек сонша тасымал бар деген сөз. Мысалы, терезе деген сөзде неше тасымал бар? Дұрыс айтасыздар, 2 тасымал бар. Себебі бұл жер неше сызықша? 2 сызықша тұр. Мектеп, мектеп. Буынға бөлдік, 2 буын бар. Мектеп, 1 тасымал бар екен. Жақсы, тасымал тақырыбы түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі бізде буын. Буын дегеніміз не? Буын бізде қандай кезде қолданылады? Буын дегеніміз, балалар, бір сөздің құрамындағы бір немесе бірнеше дыбыстар жолынан жасалған фонетиканың бір бөлігі. Фонетиканың бір бөлігі. Мәселен, апа, мектебімізде. Мектебімізде. Бұл жерде неше буын шығып тұр? Міне, есептейік. Мектебімізде. 1, 2, 3, 4, 5. 5 буын шығып тұр, иә? Буын болу үшін не болу керек бізде? Міндетті түрде дауысты дыбыстар болу керек. Бір буында дауысты дыбыс біреуден артық болмау керек. Бір буында, яғни, мысалы, мына буында бір ғана буын шығып тұр, иә? Солай болу керек. Буында бізде мағына болмайды. Мысалы, тағалады деген сөзде қарайықшы. Та деген сөздің бөлек мағынасы шығып тұр ма? Жоқ. Буынның мағынасы болмайды. Сосын бірінші буын болмаса, қалған буындар негізінен дауыстыдан басталмайды. Қараңыздар, бізде буын 3-ке бөлінеді. Ашық буын, тұйық буын, бітеу буын. Енді ары қарай оны талдайық. Енді қараңыздар, балалар, мысалы, мектебімізде бізде неше тасымал шығып тұр? Санайықшы. Тасымалдың бізде сызықшалар бар еді, иә? 1, 2, 3, 4. Бізде 4 тасымал бар екен. Ал буын нешеу? Буын бізде міне 1, 2, 3, 4, 5. Бізде 5 буын, 4 тасымал бар екен, иә? Жақсы, енді оның түрлеріне кеңірек тоқталайық. Буын бізде 3-ке бөлінеді. Ашық буын, тұйық буын және бітеу буын. Ашық буын бізде дауыссыздан басталып, дауыстыға аяқталады. Мына буынды қарайық, мысалы. Ға бізде дауыстыға аяқталып тұр бұл буын, иә? Оның мына А, В, А дегеніміз не? Бұл оның белгілену формуласы. Математикадағы формула сияқты, иә? А, мәселен, А бізде ашық, демек Аны белгілейміз. Яғни бұны талдаған кезде сіздер солай қоясыздар. Ға бізде дауыссыз, дауыссыз болса біз В-ны белгілейміз, және Аны қоямыз. Неге? Өйткені бұл жерде А дауысты. Келесі кемені. Кемені. Жалпы бұл сөзді талдап көрейікші. Бұл жерде неше буын бар? Қане? Кемені. Бізде 3 буын шығып тұр. Және неше тасымал шығады? Біз неше рет тасымалдай аламыз? 2 рет тасымалдай аламыз. Сызықшасы 2 екен, иә? Енді бұл әрбір буыны ашық па, тұйық па, бітеу ме? Соны талдайық. Мысалы, ке бізде ашық. Неге? Өйткені Е дауысты. Мына буын дауыстыға аяқталып тұр. Ва деп белгілейміз. Көрдіңіз бе? Дәл солай белгілеп шығамыз. Тұйық. Тұйық бұл ашықтың антонимі. Ашық бізде дауыстыға аяқталатын болса, тұйық керісінше дауыссызға аяқталады. Мәселен, ат, ант, киік. Ат деген сөзді қарайық, мысалы, А, В дейміз. Неге? Өйткені бізде В дауыссызға аяқталып тұр. Яғни мына үстіндегі әріп дауысты ма, дауыссыз ба, соған сай мына әріптерді қойып шығамыз. Түсінікті болып жатыр ма сіздерге? Енді соңғысы бізде бітеу буын. Бітеу буын дегеніміз екі жағынан да
дауыссыз дыбыстар дауыссыздан басталып дауыссыз дыбысқа аяқталады. Яғни екі жағынан да бізде дауыссыз бітеп тастайды. Аты да айтып тұр, бітеп тастайды. Ол да в, а, в деп белгіленеді. Мысалы, бал, дарс, класс, мектеп. Қараңыз, бал дегенді біз міне в, а, в деп белгілейміз. Тарс деген в, а, в, в болады. Неге екі в қоямыз? Себебі бұл жерде р да, с да қандай? Дауыссыз. Сондықтан біз буынға осылай бөлеміз екен. Балалар, міне, тасымал мен буынды қоямыз, бірақ кей сөздер бізде тасымалданбайды. Қандай сөздер? Мәселен, бір ғана буыннан, яғни бір ғана дауысты болса, олар тасымалданбайды, ол белгілі, иә? Сондай жағдайларда біз оны тасымалдай алмаймыз. Сонымен қатар, екі ақ дыбыстан тұрады. Үйу, тыю, ата. Бұл негізі ата деген кезде бұл бізге буынға бөлінеді, бірақ бұны тасымалдамаймыз. Неге? Өйткені бұл бір әріпті олай қалдыруға болмайды. Және міне ұя дегенде, үйу дегенде де біз мына жерге мысалы біз деп дәптерге жазып жатқан кезде келсек, оны мына жаққа ю деп жалғастырмаймыз. Мына мышкамен жазу ыңғайсыз болып жатыр. Сосын адам аттары. Қазақ тілінде адам аттары мүлдем тасымалданбайды. Мысалы, Мұхтар Әуезов, Торғай Қыров, біз ол адам аттарын тасымалдай алмаймыз екен. Тағы қандай сөздер тасымалданбайды? Бізде сандар, жылдар, қашықтықтар, түрлі өлшем бірліктерін біз тасымалдай алмаймыз екен. Яғни бұны біз саннан бөліп тасымалдай алмаймыз. Түсінікті ғой, иә? Мысалы, бұл жерде 11 деген келтіріп, мына жерге сынып дегенді былай жаза алмаймыз екен. Сосын қысқартылған, мысалы, ұбт, қр, біріккен ұлттар ұйымы, иә? Мысалы, қазу, КБТУ, университет, түрлі оқу орындарының атаулары, жалпы мекеме атаулары бұлай тасымалданбайды. Балалар, сіздерге тақырып түсінікті болды ма? Егер тақырыпты түсіндік десек, ендеше сіздермен бірге викториналық ойын ойнап көрейік. Викториналық ойын, міне, бұл жерде балықшылар сөзін дұрыс тасымалдау керек. 3 дұрыс жауап дұрыс бізде. Көрейік. Балықшылар. Бұл уже дұрыс, иә? Келесі. Балықшылар дейді. Біз бал деп талдай алмаймыз ғой, иә? Міндетті түрде дауыстыға аяқталу керек қой. Бұл кірмейді. Балықшылар. Бұл да келеді. Балықшылар. Әрине бұл сәйкес келмейді. Және балықшылар. Бұл да буынға келеді. Сіздер де дұрыс жауап беріп отырсыздар деп ойлаймын. Келесі. Кітапхана сөзінде неше буын бар? Қанекей буынға бөлейік. Кітапхана. Нешеу шықты? Кітапхана. 4 буын шықты. Келесі. Қоңырау сөзін тасымалдап көрсет. Қоңырау. Қоңырау келмейді. Қоңырау. Бұл келесі. Жақсы. Келесі. Тасымал дегеніміз не? Тасымалды біз не деп айттық? Сөзде қанша дауысты болса, сонша буын болады дедік. Бұл келмейді. Дұрыс жауабы жазу жолына сыймаған бөлігі. Көрдіңіз бе? Бұндай сөздер сіздерді шатастырып мүмкін. Бұл суреттің аты не? Құмырсқа. Бұны біз айтқан кезде құмырсқа деп көбінесе естілмейді, ал оның дұрыс жазылуы бізде құмырсқа. Қараңыздар, мына жерде құмырсқа деп те тұр. Бұл жауапты белгілеген кезде өте мұқият болуымыз керек. Буын дегеніміз не? Буын дегеніміз, қараңыздар, қайсы деп ойлайсыздар? Сөзде қанша дыбыс болса, сөзде қанша әріп болса, дұрыс жауап бізде сөзде қанша дауысты болса, иә? Дұрыс жауап бердіңіздер деп ойлаймын. Әдейі жауапты кешірек айттым. Келесі, жуан дауыстылар. Қандай болады бізде жуан дауыстылар? А, О, иә? Сурет атауы тауық. Тауық бізде қалай? Қараңыздар, мына уды шатастырып қалады көбінесе. Тауық бола ма, тауық бола ма деп. Егер А бізде дауысты болатын болса, одан келетін У бізде дауыссыз болып тұрады. Сондықтан дұрыс жауап бізде А болады. Шаңғылар сөзінде тасымалдаудың неше жолы бар? Тасымал сызықшамен есептейміз, иә? Так, шаңғышылар бізде 4 буын шығатын болса, демек бізде 3 қана тасымал болады екен. Келесі, балапан сөзінде неше буын бар? Балапан. Бізде нешеу? Иә, 3. Дұрыс жауап беріп жатсыздар деп ойлаймын. Жіңішке дауыстыларды көрсет. Міне қараңыздар. Сіздер мына кезде шатасып қалсаңыздар, құрамына қараңыздар. Мысалы, мында А тұр. А уже жуан, сызып тастаймыз. Е. Ойланамыз. Е бұл жерде жуан,